Мама, мама, кетті таудың түбіне. Әнем кетіп бара. Да, я понял. Цепи, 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 цепи. Цепи, цепи. Суреттердің арасына кіріп кетті. Жақсы. Жолы болсын, жолы болсын. Пока. Пока. Аман болсын. Күшті да, мама? Күшті. Мынау каналдағы видео ма? А, достар, бірінші айтайын, біздің каналға тіркеліп кетіңіздер қайтадан. Және лайк басуды ұмытпаңыздар бізге арнайы. Мен айтайын деп тұрғаным сіздерге, карантин бітпесін десеңіздер, онда бәріміз сақтанайық, маска киіп, перчатка киіп, дұрыстап сақтанайық. Өзіңдікі қайда десейші. Сөйте ыссы болса да, сөйтіп сақтану керек енді. Өзіңдікі қайда? Өзімдікі өйтіп кеттім. Мен құсап ұмытып кетпеңіздер десейші. Иә, мен құсап ұмытып кетпеңіздер. Перчатка да алып жүріңіздер. Перчатка, перчатка. Перчатка. Қандай, қандай? Перчатка. Перчатка. Перчатка алып жүріңіздер. Сенде бар ма перчатка? No. No, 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 no. Маскілерің қайда? Маска үйде қалып қойды. Кешірім сұраймын. Менде бар. Бүгін өздерінше новый маска алып едіңдер да. Ой, біздің маскамыз кәдімгі жым шығып кетті ғой. Сосын новыйдан алып кірді ма, әке? Әкеме сен алып бер. Мен алған жоқпын ғой, әке ғой. Сосын Автобуста сақтану керек енді. Автобуста көп адамдар маскасыз, перчаткасыз кіріп жатыр. Бәрі жерді ұстап, өйтіп болмайды. Көрдіңдер ма, не? Иә. Бүгін? Уже қырған автобустарда адамдар перчатка, маскалары уже үйде қалып қойған. Келмей жатыр. Дұрыс. Кейде жақсы болатын еді. Мынау больница. Бөпе туатын роддом. Білесіңдер ғой, да? Атырау облыстық перинаталғы. Мен деген Иә. Орталығы. саған ба? А? Аруайға ма екен, или Інжуға ма екен, екі қабат болғанда осы жерге келіп жаттым больницаға. Бірақ біз Құлсарыдан туылдық қой. Иә. Бірақ просто больницаға жатқызуға жіберді мені. Атырауға. Осында ма? Иә. Соны жаттым. Аруайда сияқты, по-моему. Аруайда осыған деп жүрген деп. Фильм қарады ма сені? А? Мен көріндім ма ішінде? Андай не болды ғой? Осындай. УЗИден ба? Иә, УЗИ. Конечно, көрінесің. Аквапарк. Біз ертең Аквапаркке барғым келіп кетті ма? Барғым келіп тұр, білемін. Үйде аквапарк барайық. Осы неде? Үйде аквапарк барамыз. Үйде. Жазда балдар ойнайтын күнде. Мама! Ой, үлкен самолет. Піскені бар ма? Піскені бар. Мен қарадым. Қарасыңдар міне. М. Ой, ой, достар, біздің каналға тіркеліп кетуді ұмытпаңыздар. Лайк басыңыздар, лайк басыңыздар. Бізбен бірге әрқашан болыңыздар. Бізбен бірге болыңыздар. Біздің каналды до конца Тіркеліп қойыңыздар, до конца қараңыздар. Біз қазір корабльде үйге бардық. Жартысын қарап тастап кетуге болмайды. Болмайды. До конца Біздің бастан каналдың ба новый до законы. конца ана не қарау керек. Біздің каналдың новый законы. Иә. Сөйтіп до конца қарау керек, достар, а то Қарамаса болмайды. Иә, ол просмотр деп саналмай қалады. Иә. Просмотр келеді, одан ақша түседі. До Иә. конца қарағанда. Достар, біздің реклама шығады, бізге реклама түседі. Және біздің видеоның астында ссылочка тұрады, соны басыңыздар. Рекламаны бассаңыздар, бізге Ақша түседі. Соны басыңыздар. Мына жерде новый тіс емханасы ашылыпты да. Иә. Тестер. Шаш. Емханасы. Тіс емханасы. Арай, жүр. Жүр, кеттік. Ана не, пешеходтан ана жаққа өтіп кету керек. Былай кетіп қалдық та. Артқа барайық та, ана жақта пешеходтан өтейік. Давай. Жоқ, нельзя. Жүр. Жоқ, түс. Ей. Давай, айнал, айнал. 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 Жақсы ойнадыңдар ма бүгін? Бүгін жақсы ойнадыңдар ма? Я. Бүгінгі- Біздің бөбеміз Бүгінгі күндерің қалай өтті? жақсы. Не істедіңдер? Корабльге барып ойнадық. Жоқ, бүгін күн вообще, целый день. Бірінші біз таңертең тұрдық. Завтракты іштік. Потом обед болды. Обед іштік. Сосын обед ішіп болғаннан кейін біз кітапханаға бардық. Кітапханадан кітап алдық. С кем? Иә, А, көрсет. с папой. Әкемізбен кітапханаға бардық. Оны көрген шығарсыздар, бізді әке жүрді. Иә. Көрген шығарсыздар. Бардық. Енді бізді Кітап алдық. мама жүрген. Сосын Сосын кітапханадан шығып біз үйге бардық. кітап, Және кітапханадан қандай кітап алдыңдар? Мен өзіме сказка 100 100 любимых сказок алдым. Ал Інжу өзіне андай раскраска сияқты қыз бен кошкасымен «Моя кошканы» алды. Наклейкаларды алып Көрсетті кошканы ғой. киіндіреді. Оны көрсетіп көрген шығарсыздар. Мама.